Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Ауа райының жылуына байланысты су тасқынының алдын алу шаралары басталды. Халықты қабылда болатын қалашықтар тұрғызылды, жылыту пункті құрылды. Халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында тіс дәрігерлері де өздерінің төл мерекесін атап өтуде. Облысымыздың нәзік жандылары халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында аймақ басшысы Бауыржан Әбдішевпен кездесті. Сіздерге мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр, отбасыларыңызға амандық. Облыс әкімінің қатысуымен Қазақмыс корпорациясының аймағымыздағы өндіріс саласындағы атқарып жатқан жұмыстар талқыланды. Алқалы жиынға әкімнің орынбасарлары және корпорацияның басшысы Эдуард Огай қатысты. Бүгінде Қазақмыс корпорациясының өнімдері азайғанымен болашақта атқарылатын жұмыстарды және өнім көлемін арттыру жобалары қарастырылды. Корпорация түрлі қиындықтарға қарамастан бұл салада көш бастап келеді. Облыстық көлемдегі өнеркәсіптік өндірісінің үлесі шамамен 28% құрайды. Корпорацияның аймағымыздағы кәсіпорындарында 40 мыңға тарта адам жұмыс істейді. Облыс әкімінің орынбасары Әнуар Ахметжанов компанияның өндірістік параметрлері мен инвестициялық бағдарламасының орындалу жағдайы туралы ақпарат берді. Основные активы компании. Өндірісте басты мәселе 11,5% мыс өндіру азайып кетті. Себебі Жезқазғандағы зауыт жөндеуде тұрды. Зауыт ақпанда іске қосылды. Енді ары қарай жұмысын жалғастыруда. Жиын барысында Бауыржан Әбдішевтің айтуынша, компания мемлекеттік бағдарлама мен әлеуметтік салаларды тиімді жүзеге асыру тиіс. Оған қоса облыста пәрменді кадрлық саясат жүргізу, сатып алуларда қазақстандық үлесті арттыру, өз белдеу айналасында шағын және орта бизнесті дамыту қажет. Сонымен қатар Жезқазған Сәтбаев қалалары мен Ұлытау ауданының 2012-2020 жылдарға арналған әлеуметтік экономикалық дамуды жүзеге асыруға 351 миллиард теңге бөлу қарастырылды. Сегодня хотелось бы обратить внимание, что кешенді жоспарды жүзеге асыруда Қазақмыс корпорациясының алатын орнына айрықша тоқталуым келеді. Осы бағдарлама шеңберінде компания 25,9 миллиард теңге сомаға өзіне міндеттеме алып отыр. Біздің өзара ынтымақтастығымыз табысты болады деген сенімдемін. Аймақ басшысы компания басшылығына елбасының жұмысшылардың еңбекақысын 10% арттыру туралы бастамасына білдірген қолдауы үшін ризашылығын білдірді. Сонымен қатар жиында энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері, Қазақмыс корпорациясының әлеуметтік маңызды нысандарды коммуналдық меншікке өткізу сұрақтары талқыланды. Жаңабек Наров, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық мәслихаттың хатшысы Нұрлан Дулатбеков Осакаровка ауданына барып, аудандық мәслихат депутаттарының сессиясына қатысты. Сессия барысында өңірдегі атқарылып жатқан істер талқыға салынып, алдағы уақытта жасалатын жұмыстар да сарапқа салынды. Жиыннан соң мәслихат төрағасы аудандағы бағаның тұрақтылығын анықтау мақсатында сауда орындарын аралап, халықтың жай-күйімен танысты. Аудандық мәслихаттың құрамында 13 депутат бар. Кезек сессияда халық қалауларымен бірге облыстық мәслихаттың спикері Нұрлан Дулатбеков, аудан әкімі Сержан Аймақ және құзырлы мекемелердің басшылары қатысты. Алқалы жиын барысында әлеуметтік жағдайлар, денсаулық және өткен жылдары атқарылған жұмыстар талқыланды. Аудандық мәслихат басшысы алдағы кезеңде әлеуметтік салалар мен руханиятқа баса назар аудару қажеттігін атап өтті. Проводить работу по оказанию мер социальной поддержки. Экономика және қаржы бөлімі алдағы уақытта білім, денсаулық, мәдениет пен спорт әлеуметтік жағдайларға бағдарлама аясында қолдау көрсетілуі тиіс. Нұр Отан партиясы да осындай салаларды дамытуға бағдарламалар қабылдауда. Ал Сергей Естефеев, Осакаров округіне сайланған облыстық мәслихаттың белсенді депутаты, мұндағы сауда орталығының иесі, халықтың қалтасына қараған жеке кәсіп иесінің дүкенінде әлеуметтік тауарлардың бағасы өзгелердікіне қарағанда 10%-ға төмен. Сонымен бірге ол қарттар үйіндегі 17 қарияға 7 соғыс ардагеріне нанды тегін береді. Так называемый социальный магазин. Мен облыстық мәслихатқа сайланып, халықтың жағдайымен таныса келе, дүкенімізде әлеуметтік тауарлар сатамыз деп уәде бергенмін. Бүгінде сол ойымыздың 80% жүзеге асты. Әлі де кәсіп орындармен келісе отырып, тауарды арзандатуға тырысудамыз. Кезекті сессиядан соң облыс мәслихатының хатшысы Нұрлан Дулатбек аудан әкімімен бірге біршама сауда нүктелерін аралады. Ондағы әлеуметтік тауарлардың бағасы да тұрақтанған. Сессиясының күн тәртібіне түскен мәселелер осы ауылдағы аудандық жерлердегі жаңағы білім беру, жас мамандарды, кадрларды тағайындау және азық-түлік бағаларының тұрақтандыру мәселелерді көрсетілді. Енді мынау Қарағанды облыстық мәслихатының және аудандық Осакаровка ауданының мәслихатының депутаттарының да өздерінің істеп жатқан істері соларды біз көріп
жаңа олардың жұмыстарына қанағаттандырып тұрмыз. Осылайша Осакаров ауданының атбасын тіреген облыстық мәслихаттың төрағасы мұнда халықтың жағдайымен танысып, дүкендердегі бағаның тұрақтануын қадағалады. Сондай-ақ Нұр Отан партиясының 15 жылдығын назардан тыс қалдырмаған ұйымдастырушылар белсенді депутаттарды алғыс хаттармен марапаттады. Халық қалаулылары қоғамдағы өзекті мәселелерді көтере отырып, еліміздің дамуына қажетті бағдарламалардың жүзеге асуына ықпал жасаймыз дегенді де тілге тиек етті. Жаңабек Нарып, Төлеген Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ауа райының жылуына байланысты су тасқынының алдын алу шаралары басталды. Төтенше жағдайлар департаментінің ұйымдастыруымен Ғабиден Мұстафин атындағы ауылда республикалық оқу-жаттығулар өткізілуде. Бұған арнайы техникаларда жұмылдырылған облыс әкімінің орынбасары Сабырғали Ыдырысов Қарағанды құтқарушылар қызметінің күш-қуатын тексеріп қайтты. Бүгіннен бастап республикалық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері оқу-жаттығу шараларына кірісті. Себебі көктем келісімен облысымыздың кейбір аймақтарында су тасқыны болу қаупі бар. Осыған орай қарағандылық құтқарушылар қауіп төніп тұрған елді мекендерге аттанып, жергілікті халықпен келеңсіз оқиғалардың алдын алуға байланысты бірқатар шараларды өткізуде. Командалық штабтық жаттығу аясында біздің әскери бөлім жаттығуға қатысып отыр. Біздің жеке әскери бөлім жеке құрамымен жаңа халықты қабылдап алатын қалашықтар тұрғызылды, жылыту пункті құрылды. Биылғы оқу-жаттығу жұмыстары Бұқар Жырау ауданына қарасты Ғабиден Мұстафин кентінде жүргізілді. Себебі Нұра өзенінің жағасында орналасқан елді мекенде су тасқыны орын алу қаупі бар. Бүкіл облыс бойынша службаларды бірлесіп жұмыс жасау, алдын ала жұмыс жасап осы жаттығуды өткіздік. Бұл ауылда өткізіп жатқаны жылда бізде Садовое елді мекенінде өткізетін, биыл осы ауылды өткізіп жатыр Ғабиден Мұстафинда. Бұнда жаңағындай су тасқыны, қатты су тасқыны болғанда бірқатар көшелер судың астында қалуға мүмкін. Оқу-жаттығу шараларына арнайы шатырлар тігіліп, халыққа көмек көрсету техникалары жұмылдырылған. Сонымен бірге дәрігерлер мен құқық қорғау саласының мамандары да өз білгендерін ортаға салды. Оқу несі болып отыр. Сол көктем 2014 жылы сол құтқару күштер жиналып осындай оқу-жаттығу өтіп отыр. Бәрі ел әрине қар көп, бірақ енді осы соған дайындық, соған дайынбыз. Қатысушылардың да, ұйымдастырушылардың да облыстық төтенше жағдай қызметі табиғи апаттардың алдын алуға сақадай сай екеніне көз жеткізді. Бұдан басқа техникалардың да жағдайы жоғары. Осыған ұқсас оқу-жаттығу шаралары келер жылдары да жалғасын таппақ. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағанды облысында 720 мыңға жуық әйел заты болса, оның 18 мыңы көп балалы аналар. Білім нәрін берген ұстаз да, дәрігер де, тергеуші де, тілші де, аспазшы да, басшы да бола білген нәзік жандылар халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында аймақ басшысы Бауыржан Әбдішевпен кездесті. Барлық облысымыздан 48 асыл жандар жиналды, ішінде ардагерлер де бар. Кеншілер аймағында 720 мыңға жуға ел заты бар. Олар еңбек етпеген сала жоқ шығар өмірде деп бастады. Құттықтау сөзін облыс әкімі Бауыржан Әбдішев. Әйелдер ай, бола берсін көп мейлі деп ақиық ақын Мұқағали ағамыз жырлағандай осы құлаққа жағымды санның облысымыз үшін сіңірген еңбегі көп. Тәуелсіз еліміздің туын көтерген батырлар да, даналар да ұлы аналардың арқасы. Әрине, олардың еңбегі еленбей қалып жатқан жоқ. Елбасы тапсырмасымен батыр аналарымызды алтын күміс алқалармен елеп еске беріп жатыр. Халықаралық 8 наурыз мерекесіне орайластырып, бүгінде Бауыржан Әбдішев өз кезегінде оларға төсбелгі тағуды жөн көрді. Айта кету керек, өткен жылдың өзінде облыс бойынша 51 көп балалы аналарымыз медаль таққан болатын. Айтулы кездесу барысында әкім қонақтары мен қоғамда пікір туғызған талай тақырыпта әңгіме дүкен құрды. Қандай да бір шешілмей жатқан түйткіл түйіндеріне бірлесе жауап іздеді. Әкім олардың өмірі мен еңбек жолдарымен танысты. Адамдарды, жастар бір көруді, кездесуді армандайтын, олармен мектепте, жоғары оқу орындарында,
кездесулер жиі ұйымдастырылады. Даңқты адамдар арқылы жас буынға еңбектің қадір қасиетін насихаттайтын. Мен қарапайым малшының қызы еңбектің арқасында осындай биік дәрежеге жеттім. Қазірде осы жоғарғы атақты қазақ қыздарының жеткен жетістігі деп білемін. Өз кезегінде Бауыржан Әбдішев аяулы қарындастары мен батыр аналарды, саясатқа араласып жүрген әріптес ханымдарды келе жатқан айтулы мерекелерімен шын жүректен құттықтап, ақ тілегін жеткізді. Отырыс соңында облыс басшысы барлық қатысушыларға кеншілер аймағының экономикалық дамуына үлес қосқандары үшін алғыс хаттармен марапаттады. Гүлназия Мерханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ананың сұлу жүзі мен әсем күлкісі үшін Бәйтерек балабақшасының тәрбиеленушілері концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Аналарына деген құттықтау тілектерін әнге де жырға да қосты. Тәрбиешілерінің бір ай бойы дайындығын, үмітін ақтаған бүлдіршіндер шуақты көктемнің гүлденуін, жаңаруын өздерінің көріністері арқылы шебер көрсетті. Ал ыстық ықыластары мен жан жылуын аямаған аналарына марапат пен қошемет, әнмен күй, бимен жыр сабақтаса өріліп жалғаса берді. Ал нәзік жандылар өз кезегінде өмірлерінің мәніне айналған перзенттеріне тамсына қол соғып арқау болды. Тамаша концерттік бағдарламадан соң барлық қонақтар мен балғындарды тәттіге толы дастархан күтіп тұрды. Халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында тіс дәрігерлері де өздерінің төл мерекесін атап өтуде. Кез келген пенде 30 тісінің маржандай жарқырағанын қалайтынын жасырын емес. Адам күлкісінің әсем болуына өз үлестерін қосатын стоматолог мамандарын бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы да құттықтады. Кристина, что же вы? Тіс дәрігерлері мерекесінде абзал жандардың жүздері нұрға толса, жұмыс уақытын текке өткізбейтіні байқалады. Жас маман Азамат Ибраев бұл қызметке 2 жыл бұрын кіріскен. Қазіргі кезде күніне 10 адамға қызмет көрсететін ол, бұл жолға бала жасынан армандаған көрінеді. Жоғары оқу орнына түсерде бір ауыздан тіс мамандығын таңдағанын да жасырмады. Тіс ауырып дәрігерден қашатындарға ем алудан қорқудың қажет жоқтығын да айтып өтті ол. Бояться не нужно. В данный момент у нас есть много современных анестетиков, которые помогают все манипуляции провести безболезненно. Так что нужно ходить к стоматологу. Наш зубной врач из опыта советует, необходимо каждые полгода посещать стоматолога. Главное это у нас профилактика. Всей семьей берем, раз в полгода ходим на прием, смотрим, узнаем все свои проблемы, мелкие. Сразу же их решаем, дабы они не перестали, ну как, не переросли в более крупные. Өз кезегінде тіс маманы күнделікті қолданыстағы тіс емдеу құралдарымен таныстырды. Кейінгі кезде елімізде заманауи озық технологиялардың арқасында ем алудың оңай әрі жедел түрлері байқалады. И мягкая ткань. Зеркало, ну, для того, чтобы осматривать непосредственно. Пинцет для проверки подвижности зуба. Идет стоматологический пинцет, он специально изогнут немного. Очень удобно его работать. Аппарат называется Sky. Ультразвуковый. Это для профессиональной чистки зубов, снятия камня, налета.
Аталмыш мереке иелері күнінде де емханадан қабылдауға келушілер легі артып жатты. Тіс маманы сөз соңында елдер қауымын келе жатқан мейрамдармен құттықтай отырып, барша азаматқа жарты жыл сайын отбасымен толықтай тіс дәрігерінен өтуге кеңес берді. Так что нужно ходить к стоматологу. Главное, это у нас профилактика. Всей семьей берем. Раз в полгода ходим на прием, смотрим, узнаем все свои проблемы, мелкие, сразу же их решаем, дабы они не перестали, ну как, не переросли в более крупные, чтобы не было боли. Гүлназия Мирханқызы, Мақсат Бисенаев, Олжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді салықты уақытында төлемеген кәсіпкерлер банктегі есеп шоттарынан айырылатын болады. Бұл жайлы бүгін Нұр Отан партиясының ғимаратында өткен жиында белгілі болды. Қазақстан Республикасы салық комитетінің заңнамасына біршама өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Келесі материалда. Отырысқа бірнеше жекелеген ұйым басшылары мен заңды тұлғалар қатысты. Жиындағы негізгі тақырып жер, көлік, кіріс салығы ауқымын қамтыды. Салық департаментінің жетекшісі Талғат Мамаев салық төлеушілерді жиын жұмысымен таныстырды. Наших начальников управления. Сегодняшний семинар будет состоять из нескольких блоков. То есть первый блок – это работа с залом и выступление, разъяснение именно общего характера. А потом конкретные вопросы можно будет уже получить налогоплательщикам в 11 секциях, которые сегодня у нас расположены в фойе зала, которые направлены по определенным конкретным тематикам. Это специальные налоговые режимы для субъектов малого предпринимательства, это крупный бизнес, это плательщики налога на добавленную стоимость, это отдельные вопросы по налогу на имущество, транспортному и другие прочие вопросы. Қарастырылған мәселелердің ішінде салықты қалай және қандай мерзім ішінде төлеу қажеттігі де айтылды. Ғимарат ішіне арнайы салық төлеушілерге сауал жолдау жәшігі де қойылған. Заңды және жеке тұлғаларға арналған бұл жиында қандай сұрақтар болатынын палата басшысы Ермек Әбілден тілге тиек етті. Бүгін өткізіп отырған шара өте маңызды болып келеді. Әрине, бұл әрбір салық төлеушілерге жаңағы салық кодексінің өзгерістеріне байланысты өткізіп отырған семинар. Бұл семинарды біз салық департамент бірігіп өткізіп отырық. Және де оған осыған орай өздеріңіз білесіздер, осы таяуда ғана мораторий жарияланды елбасының атынан. Сол мораторийға сай қандай да тексерістер жүргізіледі салық департаментінің атынан, қандай тексерістер жүргізілмейді, сол мәселесі бойынша тоже бүгін сұрақтар көтерілетін болады. Салық департаментінің төлемшілерге заңнаманы таныстырудан бастау алған отырыстың соңы үздік салық төлеушілерді марапаттаумен аяқталды. Ал шара ұйымдастырушылары келесі жиын алдағы күндері басқа қалада да жалғасын табатынын жеткізді. Данный семинар вообще стала доброй традицией в начале года каждый год встречаться с налогоплательщиками, разъяснять те новые изменения, которые вступают в силу, для того, чтобы определить курс и правильное направление наших налогоплательщиков. И этот семинар мы проводим ежегодно. Второй блок этого семинара это будет проводиться у нас в городе Джезказган на следующей неделе, 12 марта. Мирамгүл Салқынбаева, Мақсат Бесенаев, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздесейік.